Амандар, эфирде тіл сақшы. Бүгінгі таңдағы маңызды мәселелердің бірі мемлекеттік тілдің барлық саланын қамтып, кең қолданысқа енуі. Әсіресе күнделікті тұрмыста шет қақпайланбай, өз мәртебесіне сай қолданылуы. Ал бұлай болмаған жағдайда азаматтық ұстаным танытып, қазақ тілінде қызмет көрсетілуін талап етейік. Слушаш Бухабаеваның отандық әуе компаниялары қызметіне көңілі толмайды. Жуырда ол билетке тапсырыс бермек болып, аэропорт кезет сайтынан қазақ тілінде ақпарат таппаған. Айтуынша, Жетсу әуе компаниясы әкімшілігі де ресми парақшада орыс тілінде ғана мәлімет береді. Яғни мемлекеттік тілді тұтынушыға Қазақстан Республикасының тіл туралы және тұтынушылар құқықтарын қорғау туралы заңдарына сәйкес қызмет көрсетілмеген. Үйде отырып билетке тапсырыс берейін деп мәліметтерді ашып қарасам, оның ішінде бірде бір қазақ тілінде мәліметтер болмады, тапсырыс бере алмадым. Жетсу әуе компаниясына ресми парақшасына ашып, қарағанда самолеттердің ұшып қонуы барлығы да орыс тілінде болды. Сондықтан мен осы аз ғана уақытты пайдаланудан бас тарттым. Оның басты себебі тіл жанашыры ретінде біріншіден өзімнің отанымда тұрып, өзімнің елімде тұрып, неге мен өзімнің ана тілімде сондай мәліметтерді ала алмаймын? Тұтынушы ретінде неге менің өзімнің құқым қорғалмаған? Жанашырының талабы орынды, расыменде Жетсу әуе компаниясының әкімшілігі мемлекеттік тілде ақпарат таратпай отыр. Отандық компанияның ресми парақшасында жолаушыға қажетті ақпарат толық орыс тілінде. Акционерлік қоғам халыққа қызмет көрсетеді, сондықтан елдің заңдарына, тілдік талаптарына мүлтіксіз бағынуы тиіс. Компанияның ресми парақшасы тек қана орыс тілінде сіздерде. Неге орысша, қазақша бар жерде? Не? Компанияның ресми парақшасын ашыңызшы дәл қазір. Қазір ба? Официальный сайт компании. А, сайты ма? Компания туралы ақпарат, жолаушыға ақпарат, бәрі тек қана орысша. Орыс тілінде. Енді Нағима кім жазушы еді? Тіл туралы заң бар, Қазақстан Республикасының тұтынушылар туралы заңы бар. Қазақ халқына қызмет көрсетіп отырғаннан кейін ақпарат беруге міндеттісіздер. Бір ай көлемінде аға, тағы да сіздерге шығамыз, хабарласамыз. Бір ай емес, қазір мен келеді секретар, жазатамыз. Стратегиялық маңызды нысан халықаралық талаптарға сай болуымен қатар ұлттық болмысымыз сезіліп тұруы тиіс. Ал соның бірі тіл десек, әуежайда қазақылықтың нышаны жарқырап тұр деп айта алмаймыз. Қазақ тілінде ақпарат таратуды қажет етпейтін мемлекеттік кәсіпорындардың бірі Жетсу су құбыры. Ресми сайтында түрлі хабарландырулардан бастап, компания туралы мәліметтер тек ресми тілде. 170 мыңға жуық халқы бар шаһарды сумен қамтып отырған орталықтың сайтынан қазақша деген тетікті де таба алмадық. Қазақстан Республикасының азаматы ретінде құқығымыздың тапталғанын айтып, мекеме басшыларының есігін қақтық. Енді қазақ тілінде қашан болады? Қазақ тілінде бүгін уже жасасақ, пандемия күні бәрі дайын болады. Біз кілер ондайға тез нелерге мән беріп. Бүгінгі күнге дейін сіздер сонда қазақ тілінде? Жоқ, ішіндегі парақшаның ішіндегі бағдарламаны қазақ және орыс тілінде жүргізуге тырысатынбыз. Бірақ енді яғни со қазақша орысша кіру несін қолға аламыз әрине. Кім жүргізеді жалпы сіздерде бұл веб парақшаны? Веб парақшаны енді ішіндегі бағдарламаны бөлімдер береді. Өз бөлімдер өз жұмыстарын көрсетеді. Техникалық бөлім өз бөлім, экономикалық жоспарлау бөлімі өз жұмысын көрсетеді. Мекемеде тіл туралы заң талаптарының сақталуын да тексердік. Түбіртектен бастап өтініш үлгілеріне дейін қазақ тілінде бар. Барлық көрнекі ақпарат мемлекеттік тілде жарқырап тұр. Ал бірен саран кездескен грамматикалық қателерді жауапты мамандар көз алдымызда түзетіп үлгерді.
Жарнамада мемлекеттік тіл әбден қорланған, мән-мағынасыз мәтін орысшадан тікелей әрі шала аударылған. Баннер Талдықорғандағы Евразия сауда орталығында тұрғанын айтып, суретті тіл жанашыры жолдады. Дереу аталмыш мекен жайға барғанымызбен жарнама иесін табалмадық. Сауда орталығының әкімшісі дүңгіршек жабылып қалғанын айтып, сауатсыз жарнаманы алдырып тастауға уәде берді. Казананы жаңағы көрген жол, бұра жол алдырып тұстайым, енді мұна жет жетеді. Мұна жерді екі қате көріңізді, 15 бутиғы жаңе деп тұр. Жалпы сауда орталығында жарнама екі тілде ілінгенімен қазақшасы керемет деп айталмаймыз. Стилистикалық, грамматикалық қателер өріп жүр. Сайғақ көне түркі дәуірден келе жатқан сөз мәні көп. Соның кейбірі сояу бұтақты ағаш, қару есебіндегі үшкіл таяқ. Сөз оралымдарында да сайғақтап, сайғақтатып, сайғақтай деген тіркестер мен теңеулер қолданылады. Орыс тілінде киік сайға, сайғақ деп атауына орай, қазақтарда бұл сөз киіктің баламасы ретінде ауыз екі тілде айтылып та келеді. Сонымен сайғақ қандай мағына береді? Сайғақ десе бірден ақ көкен киіктерді, сол негіздегі жануарлар екенін білеміз. Ал мен бұл сайғақ деген көп адам білмейді. Бұл адамның, жаңа қайтыс болған адамның зират басына қойылатын ағаш екен. Енді оны әдеби тілде жаңағы ғылыми негізде топшылайтын болсақ, Шалкезін жыраулар поэзиясында, Шалкезін шығармашылығында кездеседі. Қоғалы көлдер қонысулар кімдерге қоныс болмаған? Саздауға біткен сарағаш кімдерге сайғақ болмаған деп. Сонда қарап отсақ, сайғақ деген жаңағы өлген адамның зират басына қойылатын ағаш. Оны бізде қазір таңда бас ағаш деп атап жатады ғой. Қылмыс деген шығарма бар Шабданұлының. Сонда сол шығарманың ішінде де кездеседі екен. Былтыр қайтыс болған Момбай ақсақалдың сайғақ ағашы мектептің шығыс жағынан ғана көрінеді деген тіркес бар екен сондай. Яғни ол бұрынғы заман болса да, енді қылмыс кейіннен шыққан шығарма ғой, сонда қазір де ақын жазушыларының несінде лексиконда кездесіп тұратын дүние. Ольга Нидің ұлты Корей қазақ сыныптарына сабақ береді. Ол 1978 жылы Талдықорған педагогикалық институтының физика-математика факультетін тәмамдаған. Жас маманға жолдама ауылға беріледі. Міне содан бері 35 жылдан асты. Қазақтардың арасында жүрген соң тілді жетік меңгеріп алды. Ауыз екі түрде емес, нақты ғылымдар терминін қазақ тілінде үйренді. Қазір ойым да, жаным да қазақ болып кетті дейді. Осы ауылдан еңбек бастадық. Осы ауылдан шын айтса, қазақтардың арасында өзіміз қазақ болып кеттік. Енді біз айтады ғой, сүйек кәріш болса да, ет өзі қазақ болған сияқты. Достар үйге келсе де айтады ғой, сіздің үйде енді тек қана қазақтың иісі бар деп айтады екен. Ольга Нидің ата-әжесі сонау 1937 жылы қиыр шығыстан Қызылорда өңіріне депортацияланған. Сол үлкендердің айтқандарын Ольга кішкентайынан құлағына құйып өсті. Арып ашып келген корейлерді құшақ жая қарсы алып, қолдағы барымен бөліскен қазақ халқына деген пейілі ерекше. Өзі де бар өмірін шағын ғана қазақ ауылында өткізіп жатыр. Мұндағы салт дәстүрді берік ұстанады. Тіпті жұма сайын дастарханнан жеті нан үзілмейді. Балаларының тілі де қазақша шықты. Ольга қазақ тілінің, Қазақстан мемлекетінің болашағына сенеді. Барлықтарымыз мынау қанша Қазақстанда 130-дан артық ұлттар тұрады ғой. Ауыз бірлік болайық, тату тәтік болайық. Сонда біздің Қазақстан мықты болады деп ойлаймын. Түзелмей, мін түзелмейді. Біздің мақсат бәзбіреулерді тұқырту емес. Орындысын ескерту арқылы мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру. Бүгінге осы эфирде жүздескенше.